14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум. Бұл Берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін оңтүстік Қазақстан облысы Төле би ауданы Әңгірата ауылына табан тіредік. Бұл мекенде ерекше бір қарт ана тұрады. Жасы 95-те. 13 құрсақ көтеріп 11-ін қанаттандырған қарт әже, тыл ардагері Шалабаева Жәмила апамызбен танысатын боламыз. Ғасырға жуық жасы бар асыл әжемізбен бірге танысайық. Берекелі шаңырақпен бірге болып арнамызға уақыт арнаңыз ағай. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Аман сапа? Келдіңіздер. Қалай жағдайыңыз? Жақсы, жақсы. Шүкір, бақуаттысыз ба? Бақуаттым. Құдайға шүкір айналай. Ай, бәрекелді. Қалайсыздар? Шүкір, амансыздар. Жақсы, жақсы. Шүкір. Апам ұрпақтары түгел осы жерде ме? Жоқ. Ұрпағының 10-дан 1 келіп отыр. 10-дан 1. Енді осы төңіректе жақында жақын жерде тұратын мінекей қыздары, немерелері, келіндері. Апа, қалайсыз? Жағдайыңыз жақсы ма? Құдайға шүкір айналайын. Жақсы қарап жатырсыз ба бәрі? Шүкір. Осы апам риза болса болды, Құдай қаласа. Ал апа, онда құрметті қонақты үйге шаңыраққа шақырайық. Үйге кірсін. Жүріңіз апа, өзіңіз бастаңыз. Ой, бәрекелді. Ал Қажымқан бауырым, біздің қара шаңырағымызға қош келдің. Рахмет. Мынау қара шаңырағымыздың дастарханы, дастарханның басында мынау Жәмила апамыздан, Беназар әкемізден тарқаған ұл қыздары, күйеу балдары, немерелері, шөберелері келіп отыр. Мынау дастарханның басында осы Жәмила апамыздың үлкен қызы Сапаркүл апамыз. Енді осы Сапаркүл апамыздан сұхбатты ала бересің. Рахмет. Әжем үлкен қызының өзі бізге апа болып тұр ғой енді. Апа қаншада сөзіңіз? 71-демін айын. Жаңа сыртта түгел жиналдыңыздар ма деймін бе? 10-дан 1 деп қалдыңыздар ғой. Сонда жалпы қанша апамыз? Жалпы 210-ға жетеді бәрі айын. Иә, енді қазір енді біреуі Астанада, біреуі бияқта, біреуі ұзақта келе ма, енді жартысының азы келіп отыр бұйырғы. Иә. Қазір енді шөпшек шығар енді соңғысы. Шөпшек қой енді соңғысы, шөпшек. Бұл апа анамыздан тараған 51 немересі бар, 101 шөбересі бар, 28 шөпшегі бар. Құдай қаласа Құдайдың берген. Енді 5-6 жылда немене көреді енді. О, Құдай қаласа. Иә, Құдайдың берген небере шөбересін Құдайдың арқасында. Апамның 100 жасымен бірге тойлайық, Құдай қаласа. 100 жасымен бірге тойлаймыз, Құдай қаласа. Алла қаласа. Иә. Жақындап та қалған шығар енді? Жақындап қалды Құдай қаласа, 3-4 жыл қалды енді. Міне әкемізден әйтеуір көпшілік өсіп, 4 бала, 7 қыз өсіп өніп отырған. Құдайға шүкір. Құдайға шүкір айналайын. Иә. Атамыз қандай кісі еді? Атамыз енді жақсы кісі еді ғой, дені сау, үлкен кісі еді. Сүт зауытында істеді ғой. Пенсияға шықты, 32 жыл істеп, пенсияға шығып. Сүтпен баққан екен де сіздер? Иә, сүтпен баққан бізді айналайын. Қаймақ бар анамыз. Мына соғыстың уақытысында жұмысқа шықты бұл кісілер. Жер аударып, пішен шауып, бидай егіп, қолман күрекпен жер аударып, балдарын сол жұмыстың басына апарып, қарап, пейнетті көп көрді. Сол пейнетін көп көріп, мына істеген несінің арқасында ма денсаулық беріп, Құдайға шүкір. Міне осы жасқа жетіп атқан жағдайы бар. Аллаға шүкір. Қазіргі бейбітшілік заманның өзінде бала шаға өсірген міндетсінеді ғой көп жастар. Ол заманда енді әжелеріміз қандай мықты болған, ә? Иә. Енді әжеміз қазір сол Сәбит інілеріңіздің қолында. Иә, Сәбит ініміздің қолында. Мына келінімізге рахмет айналайын, кесіп осы күліп ойнап, қарсы алып, ыстық шайын беріп күтіп алады, рахмет. Дүние тұрғанша тұрсын, бала шағасын рахатын көрсін. Иә. Иә, қайсысының үйіне 4 баласының келіні де жақсы. Осы келіндердің жақсылығының арқасында анамыз осындай аппақ боп отыр айналайын, дені сау боп. Азанда бір күрішке сүті, екі жұмыртқасы,
Қашасы алдында дайын. Рахмет келіндерімізге. Осы анамызға қарап отқан өшірді. Мына ішінде тәрбие тұнып тұрған адамдардың сыртына да шуағы шашырап тұрады ғой. Апа, сізге Алла разы болсын. Мынау келіндерге дейін алғысыңыз жеткізсеңіз, ол анаңыздың тілегі ғой. Осы апамыздың жолын беріп сізді 95 жасқа толып отырыңыз. Рахмет айым. Біз тағы да сіз үшін келіп отырайық, құдай қаласа. Сіз жаңыл апаның күйеуісіз ғой, иә? Иә, иә. Енді анаңызда өкіп кеткен шығар, енеңіз жайлы не айтар едіңіз? Енді апа туралы айтатын нәрсе көп қой. Мінекей, жеті қыз, төрт баланы асырап, өсіріп, осындай биіктен көрініп отыр. Бәрінің мінекей рахатын көріп отыр міне. Енді атамыз сәл ертерек кетіп қалғаны болмаса, негізі бұл кісілердің бәрі ана бір подружкасына жолығып, бір ауылға бара жатқанда жолығып, бенеткешке. Сонда бір апа мініп машинеге, Жәмил апа қандай еді дегенде сол кісі айтатын, Жәмил апа өте мектепті жақсы оқитын еді дейді. Одан кейінгі жақсы оқыған менмін деп сол кісі сөйтіп айтып еді. Ылғи беспенен бітіргенде дейді ғой. Енді сол кейін әйтеуір семья жағдай болды ма или басқа тірлік болды ма, әйтеуір ертерек күйеуге шықты ғой ол кісі енді. Содан өсіріп өндіріп мінекей балдардың бәрін қызым көріп мінекей енді өзі бір үлкен мектепке айналыпты ғой бұлар. Иә, мектепке айналып тұрса айтасыз. Бәрі қыздарды немере шөбере шөпшек көріп отыр бұл кісі енді, көрдіңіз ба? Не деген пейнеттің бәрілігін көрді бұл кісілер енді. Өте осы кейінгіге шейін осы 3-4 жылдан 3-4 жыл болған шығар осы агроттың арасына шықпай жүргенінде меніңше. Әйтпесе өте пейнетті жақсы көреді, агроттарды суғарып, ішіндегі шөптерін жұлып. Әлі күнге дейін? Әлі күнге шейін. Жаңғақ деп сөйтіп жүреді мінекей. Енді бұл кісілердің үлкен апалары, енесі жүзге жақындап қайтыс болған. Сол біздің апамыз, Жәмил апамыз айтып отырады, сол кісінің батасына қаммен, Құда қаласа сен жүзден де асып кет деп, сондай бата берген дейді ол. Тура енесінің топырағынан жаралған деген. Соны өткенде бір әңгіме қып отырғанда айтады ғой. Жәмил апамыз айтады, Құда қаласа 130-ды көрсем жаман болмас еді дейді. Мына президенттің 130-ға келген өзінің бағдарламасы бар, соған жетіп соның қызығын көрсем деп, осы кейін кезде соны айтып жүрді. Соған қуанып отырмыз біз енді, Құда қаласа айтқаны келсін деп. Еліміз тыныш, бейбітшілік заман төрімізде анамыз отырса қандай, иә? Бұдан артық байлық болады ма адамда? Әр жиналған сайын осылай тобымызбен жиналып, өшірді отырып, әңгіме жасап, ішіп жеп дегендей қайтатынбыз. Әлде де берекенің бәрі осы әженің мойнында, менің өзім мойным. Бәрекелді. Яғни апам төрде отырса, ұрпақтары келе береді ғой. Келе береді, дұрыс айтасыз. Ұрпақтың бәрі болса әжеге байланысты деп ойлаймыз ол. Көрмесек тұра алмаймыз. Туған күні болса бәріміз жиыламыз, мереке болса бәріміз жиыламыз осылай. Меніңше берекенің бәрі осы кісіде. Сіздің жарыңыздың анадан алған қасиеттері қандай? Ол жағы көп енді, қасиетін айта берсек. Енді бұл кісілер біреуге іш жай деп сөйлемеген адамдар ғой. Қай уақытта келсек те көңілі ашық. Қай адам келсе, кім келсе де күтіп алуға бәрі уақытта дайын. Жоқ нәрсені бар қылатын кісілер бұлар енді. Вот біздің үйдегі менің жолдасым да солай. Әр уақытта кім келсе де оны сен кімсің деп сұрамайды. Дастарханын жай жіберіп, шайын беріп, тамағын беріп шығарып салады. Соның бәрі осы тәрбиенің арқасы деп айтамыз. Бақытжан аға, енді мына 5 қыздан кейін, толғаннан кейін ата-анаңызды бақытқа бөлегесін бақытжан деп қойған шығар. Солай өзі жобалап отырмыз. Сіздің балалық шағыңыз қалай болды? Әбден еркелеткен шығар. Енді мынау 5 қыздан кейін көрген, жаңа әкешім көргеннен кейін еркелетті ғой. Мен өзім жаңа айтқанымды әйтеуір не қылған жоқ, бәрін әйтеуір орындап тұрды. Сіздер де ел ағасына айналдыңыздар. Осы кейбір жаңағы анасын сыйламайтын жастарға, қарттар үйіне өткізетін кісілерге не айтар едіңіз енді? Сіз ана көрдіңіз ғой. Енді оны енді әйтеуір телеарнадан көріп жатамыз, естіп жатармыз, бірақ ол енді дұрыс емес негізі. Осы өзіміздің енді мұсылман халқына енді ол
ата-анасын бағу керек қой. Олар енді біздерді өсіріп, балдарын өндіріп, оқытып, семья қылып, жай салып беріп, бәрін жағдайымызды жасағаны кейін оларды енді қарттың үйін өткізген өте дұрыс емес негізі. Оны енді ондай аналарды, әке-шешелерді алақанға алып жүру керек қой, жағдайын жасап. Біздің де мақсатымыз сол еді аға, осы шаңырақты үлгі қып көрсетіп, анасы бар адамдар қандай бақытты екенін, жаңағыдай осы әулетте тек жақсылық, ылғи қуаныш болатынын көрсеткіміз келіп. Алла разы болсын, аналарыңыз биіктен түспесін. Сәбит аға, қолда өзіңіз болғаннан кейін бәрі ырзашылығын танытып жатыр ғой, әпкелеріңіз осындай үлкен кісілерден алғыс алып, үлкен әжені бағу деген үлкен сауап шығар. Енді осындай ананы 95-ке дейін бабын жасау, жағдайын жасау қалай өзі? Не істейсіздер үйде? Анамызды қарап бағу енді бізге қиын емес. Мен өзім парызым деп ойлаймын. Негізі анамды өмір бойы алып жүре берсем, баға берсем деген ойым бар. Сондай арманым бар. Анамды күніге жаңағы ұйқысынан оянғанда жақсы тұрдыңыз ба, ауырмадыңыз ба, жаңағы тұмау тиіп қалса, болмаса жаңағы түшкіріп тиіп қалса, жаңағы бетіне қарап, жүзіне қарап, денесін жаңағы несіне қылып әйтеуір келін екеміз асты түсініп түсеміз ондай жағдайда. Енді оған келтірмейміз, енді анамызды ләжі болса, енді бізді өсіріп, қарап, баққан екен, осындай дәрежеге жеткізген екен әкеміз екен. Соның жағдайын істеуге тырысамыз. Әрқашанда енді бұл ананың қарызынан ешқашан құтыла алмайды дейді ғой ұл балдар. Енді соның осы өзінің көзі тірі кезінде жаңағы несінде осы кісінің ырзашылығын алып, осының тек қуанышта көңілі жақсы болып, осы ұл қыздарын, немерелерін, шөберелерін, шөпшектерін, солардың қызығын көріп, солардың жақсы нелерін, дәрежелерін, өсіп атқан ұл қыздарының несін естіп отқанына біз қуанып отырамыз. Және де бұл үйде тек ұл қыздар ғана келмейді. Бұл жерге алыстан аттелетіп, бір үлкен нелерде осында естіп, осында қария бар екен, осы кісінің батасын алып кетейік, бізге батасы керек деп келіп атқан адамдар да бар. Енді жаңа Әбілғаппар жездеңіз айтып қалды ғой, агородқа дейін өзі кірісіп кетеді, мынау жаңғақ жинап кетеді деп. Енді бұл кісілер білмейтін қырларын сіз білесіз ғой үйде, не істейді? Ол кісілер енді оқта сонда жаңағы келіп, өздері кіріп келген кезде жаңағы үйде кім бар, кім бар деп жаңағы агородқа кіріп сонда жүргендерін көріп қалады ғой енді. Ал айтпесе енді анамыз енді ол тек агородта емес, жаңғақта теріді, жаңағы басқасында істейді. Осы агородымызда өскен жеміс жидектер, шие болсын, жаңғақ болсын, алма болсын, мына көршілерге таратып, бірінші жаңағы мына көршілерге бер деп шелек-шелек қылып таратып, көршілерімізге де таратады. Ол енді бізге беріп атқан тәрбиесі деп ойлаймын. Жаңағы бірінші ауылдастармен, көршілермен жақсы болыңдар деп сондай тәрбиелі несін айтып отырады. Бірақ жұмыс жағынан шаршадым, мына сәл отырсаңызшы, мынандай демалып, мына жерде жаңағы не қылып отырсаңызшы десе, жоқ, қимылдасам жақсы боламын, ауырмай жақсы жүремін деп сөйтіп не алады. Алла разы болсын, Құдай қаласа. Жеңге, үлкен енесінің батасын алып, жүзге жақындаған тірі мысал көз алдыңызда күніге жүр ғой. Сіз апамыздың разылығын алуға ұмтыласыз ба? Не үйрендіңіз осы уақытқа дейін? Әрине, апамыз осы қара шаңырақтың берекесі десек те болады. Алланың берген сыйы десем де болады. Өйткені бұл кісіден көп нәрсені үйрендім. 25 жыл болды осы қара шаңыраққа келін болып түскеніме. Бірінші анам өзі дүниеге алып келсе, екінші анам осы апам.
Өйткені бұл кісінің тәлім-тәрбиесін өте мол алдым. Өмірге деген құштарлық, болашаққа деген құштарлық, кішіпейілдікті, үлкенді сыйлау, көп нәрселерді үйретті. Ең ұнайтыны жұпқа жайғаны. Бір отырған кезде, жайған кезде мен ілесе алмаймын. Алатта 60-70 жұпқаны өзі бір дестен бір оқтауға 4-5-ден орап тұрып жайып тұсайды. Өзі тұрып, оны жайатты, өзі барып пісіре беретті. Сол жанан мен жаңа апама ілесе алмайтынмын. Әлде де ілесе алмаймын. Қазір, мысалы, қазір апама алып жайып тұса десеңіз, қазір жайып тұсайды. Өзі иіліп, жаңағы 5-6 зуаласын бірге жайып, сразу даже пісіріп кете береді. Сол жақтары бар. Апам өзі маған қарып отырмайды бұл кісі. Біз жеткізе алмай атқан, бере алмай атқан көп нәрсені, білмейтін нәрсені, өзі көптен өмірден алған нәрселерін сол балдарымызға жеткізе біліп отыр қазір. Бұл кісі өзі айтып отырмын ғой, жаңағы тірлік жағынан ешкім апама ілесе алмайды. Мына әпкелеріме де қайнағаларыма да үлкен рахметімді, алғысымды айтқым келіп отыр. Бұл кісілер енді мына дастархан жайылатын кезде бір өзіме артып қоймайды. Бәріміз жабыла істейміз сол тірліктің бәрін. Апамның қазіргі зейіні өзі өте өткір. Бүркіттің несінде, не дейді? Қырағы көзі. Қыран көзінде десек те болады. Өйткені ине жіпті сабақтаған кезде көзәйнек тақпайды. Әлі күнге дейін. Газет, кітаптарды барлығын көзәйнексіз оқи береді. Кейін азан мен тұрып, таң ерте сағат сол 5:30-дан 5:00-ден кейде тұрып намазын оқиды. Өзі шығып дәретін алып, өзі намазын, 5 парыз намазын оқып жатады. Енді сол балдарымыз соны көріп, үлкен баламызда, екінші баламызда сол намазға қазір жығылып жатыр сол. Ал апа, біреудің 100 жасы бар, жасаған сұмдығы көп. Біреудің 20 жасы бар, жасаған тірлігі көп дейді. Ал сізде міне жасыңызда, ісіңізде, тұлғаңызға лайық, әже деген атқа, ананың ақ жаулығына кірлемеген, жаңағыдай кір келтірмеген керемет жан екеніңіз білініп тұр. Шаңырағыңыздан кіргеннен бастап міне ұл қыздарыңыз қандай жайдарлы. Енді осындай бейбіт заманда сіздей ананы көргенімізге қатты қуаныштымыз. Рахмет. Апа, енді осы заманға қалай жеттіңіз? Бізге сол қызық. Қарағым. Көрмеген жас кезімізде көрмегеніміз қалған жоқ. Ашаршылықты көрдік. Одан сәл өсіңкіреп келе жатқан соң, өскен соң соғысты көрдік. Енді істемеген тірлігіміз қалған жоқ, қарағым. Жаңағы трактормен орды жер айдап, ненің қалқозының шамасы жетпеген соң, бізді күрекпенен жарыстырып қоятын. Сол түнде жарысып, содан озамыз деп, үш адам қосылып, бір қойды атап қояды. Түнде барып аударып келеміз. Сөйтемізді азанда ауқатымызды ертерек ішіп алып тағы барамыз. Сөйтіп өміріміз өткен, қарағым. Енді ол жұмыстың түбіне жеткен барма деп, әйтеуір жеткен ешкім жоқ қой, бірақ жұмыстан бас тартқан емеспін іші уақытта. Оның көйін, әйтеуір оның қарсағында жаңа 7-ші класты оқып, 7-ші класты бітірдім 5-пенен. Сөйден көйін жаңа өзімден бірге бір қыз 5-пенен оқыған еді. Ол жаңа онда бірақ апарып мұғалым істейді. Соны мұғалымдыққа жібермей, анам мені күйеуге беремді басырттан уәде қып қойыпты, оны мен білмеймін. Жаңағы біздің енеміз, өзіміздің ауылдың қызы көшіп келіп үйде неғылған, үйді бірге оқып жүрген бала ғой енді жаңа. Бірге оқып жүрген екеміз, жаңа кісіміз екеміз деп бірге оқыған, бірге жүрген. Бірақ оны ондай жиен деп қоямыз, ол басқа сөз, анау мынау ештеңені білмеймін. Сөйтіп жаңағы мұғалымдыққа жібермей қойған апам. Сөйлеген жылап-жылап қалып, жаңа 45-ші жылы
Сол майдың төрті күні ұзатты да мені. Ой, тоғызы күні, сол майдың тоғызында жаңа соғыс басылды деп радиолар айқайлап берді. Соғыс басылды деп, қуанғанымыз. Сонша жылап та қалған кезім болды ғой, бұл қарағым. Сөйтіп жүріп жаңа он бала туып, жаңа баланы туып, керегі болғанымызды білмей қаппыз. Сол Москвадан жаңағы Брежнев атамыздың есінен жаңағы алтын медалі келді. Оның алдында да жаңағы 7-8, әлі 6-7-ге де берген 3-4 күміс медаліміз бар ғой. Жаңа алтын медалді жаңағы... Медальдарыңызды сол Брежневтен алдыңыз ба? Мына Брежневтен алдым, жұлдызы бар нені. Иә, иә. Мынаны өзіміздің Қазақстан деген қасан... Алтын берді. Алтын берді. Тарихет. Ана мына үшігінен ана немдеге тылда істегеніме, сояқта болғаныма үш мәрте алдым, бұнда үш мәрте. Апа, ұлғыздарыңыздың бәрі немелілердің, шөбелілердің есімін сізге қоюға асықтырады екен. Енді қанша немеренің атын қойдыңыз осы қанша шөбеленің? Енем барда, енемді қойды. Кейін енді сол шөбелелер сәл тәттірек болды, соның атын бәрін өзім қоямын деп, өзім қойдым да. Бәрекелді. Сол шөбірелерім, шөпшөктерім, шөпшөктерім атын көбінесе. Енді немерелердің бірі қойсамды бірін өздері қойып, кезек-кезек қойып жүрдік. Әсіресе мына шөпшөк, одан немереден де тәтті болып кететін ғой. Жеді. Солардың аттарын өзім қоямын деп, сол күмбірінен айтып, күмбірінен құлақтарын жейім де, жөнекөйім бәленіме қоямын ғой. Енді дүниеге немене келсе шөпшектеріңізді ұмытып қалатын шығарсыз. Қайдам, Құдай сақтасын. Құдай жеткізсе ырзамыз енді оған. Апа, біздің енді мына үлкен әжеден өсиет алу баталы ғой. Жаңа Сәбит балаңыз айтады, бізге көршілермен жақсы тұрыңдар деп өсиет айтады дейді. Тағы біздей жастарға не айтар едіңіз? Айналайын, не деймін енді, осы бәріңде әке шешелерің бар. Сол әке шешелеріңді сыйлап, солардың қабағына қарап, кішкене солардың неғылсаңдар, солардың мен тәрбиесін алып, Құдайдан айтып жеткісі солардың тәрбиесін алып, соның жаман болмасын дейді ғой енді. Енді ләжі жоқ солардың айтқанына көніп айтқан неғылсаңдар, жаман болмайсыңдар іші уақытта. Құдай қаласа. Енді сонау жерден іздеп келгеннен кейін сіздің бір батаңызды алып кетпей болмас, апа. Бір бата беріп жүрміз. Құдай қаласа. Құдай мынау елімізге тыныштық берсін. Заманымыз тыш болсын, Қазақстаным көркейе берсін. Шырақтарымыздың жүздері жарық болып, аспаны ашық болып, күні жарық болып, өсе берсін, өне берсін. Құда қаласа, менің жолымды берсін. Өсіңдер, өніңдер, ойлаған не мақсат ойлансаңдар, сол мақсатқа жетіп, жаңағы көргендерің той болып, жегендерің қой бола берсін. Құдай, аумин, аумин. Ой, рахмет сіздерге үлкен. Құдай қаласа. Апа, жақсылыққа келейік шаңырағыңызға. Сіздердің мына келгендеріңізге рахмет. Мынау иә, мынау Алла сіздерге де мына жол берсін мінекей. Біздің мынау бес ұрпақ мына жиналып отыр мінекей. Бес ұрпақ дейсіз бе? Әжеден бес ұрпақ. Бес ұрпақ мынау әжеміз мінекей Жәмила әже анамыздан тараған мінекей үлкен мінекей. Соня қызы Сапаркүл. Апам қызы. Апам қызы Сапаркүл. Мен Сапаркүлден туылған мен Әзиза қыз. Мен Әзизаның қызы мен ке Салтанат қыз. Мына күні Сымбат, мен ке мына шөберелері Кәусәр мен ке шөпшектері. Бес ұрпақ екен да, қатарымен. Бәрі бес ұрпақ мен ке. Бір ерекше отбасы екен, бір жиылып сүріп кетсе болайықшы онда. Келіңіздер, жақындап, жақындап. Апамның қолынан ұстап тұр. Иә, мен ке жерім.